Абай облысы Курчатов қаласында орналасқан ұлттық ядролық орталық мамандары әлемдік атом энергетикасын дамытуға үлес қосуда. Қазір орталықта шетелде қолданылатын реакторлардың қауіпсіздігі мен оларды жетілдіретін теңдессіз тәжірибе жүргізіліп жатыр. Қазақстандық мамандар әлемде ең алғаш рет салынатын термоядролық реактор құрылысына қатысуы мүмкін. Ұлттық ядролық орталық ғалымдары қазір Токамак қондырғысында термоядролық реакторлар құрылысына қажетті материалдардың төзімділігін сынап жатыр. Яғни алдағы уақытта баламалы энергия өндіретін реакторды қандай материалдан салу керектігін отандық ғалымдар ұсынуы мүмкін. Әлі келешекте термоядролық нағыз энергетикалық термоядролық реактор салу үшін әртүрлі мәселелер бар, шешу керек. Ең біріншісі ол материалын таңдау, бірінші қабырғаның материалы. Егер нәтижеге жетсек, айтып отырмыз ғой, халықаралық эксперименталық термоядролық реактор салынып жатыр деп, соның бірінші қабырғасының материалдарын зерттейтін боламыз. Ұлттық ядролық орталығының тағы бір ірі жобасы Жапонияның атом энергетикасы агенттігінің тапсырысы бойынша іске асуда. ИГИЛ құрылғысында қазір қолданыстағы ядролық реакторлардың төзімділігі мен қауіпсіздігін жетілдіру, ауыр авария кезінде салдарын азайту бойынша тың тәжірибелер жүргізілуде. Нәтижесін шетел мамандары жоғары бағалаған. Жапониядан бөлек қазіргі кезде Франция мен Сея компаниясы Кадарашыда орналасқан. Олармен де жұмыс жүргізілуде, олармен реакторлық модельдеу жүргізілуде. Қазіргі кезде ол жоба жүзеге асырылып жатыр. Және де олардың осы жұмыста біз реакторлық эксперимент жүргізуге дайындалып жатырмыз. Қазақстандық ғалымдар еліміздегі атом электр станциясы құрылысына ғылыми техникалық қолдау көрсетуге де дайын екендіктерін мәлімдеді. Бұл бағытта мамандардың энергетикалық қауіпсіздік, ядролық отынды қолдану, радиоактивті қалдықтармен жұмыс істеуде тәжірибелері зор. Сондықтан елімізде АЭС салудан қауіптенуге еш негіз жоқ дейді. Біздің сулы реакторлармен жұмыс істеуде де тәжірибеміз бар. Әлемде реакторлардың 80% осы типті. Сондай-ақ болашақтың энергетикасы саналатын термоядролық реакторлар бойынша да біліміміз жеткілікті. Сондықтан Қазақстанда атом электр станциясын салатын болса, біздің ғалымдар үлес қосуға дайынбыз. Бұдан бөлек ұлттық ядролық орталықта радиациялық қауіпсіздік пен экологияға қатысты да зерттеулер үздіксіз жүргізіліп келеді. Баламалы энергия көзі сутегі энергиясын қолдану үшін құрылғылар әзірленіп жатыр. Сондықтан отандық ғалымдар Қазақстанның болашақта сарқылмас қуат көздерін қолданатын мемлекеттердің қатарында болатындығына күмән келтірмейді. Ержан Жақып, Серік Нұртаза, Қазақстан ұлттық арнасы, Абай облысы.